Ассалаумағалейкум қазақ елім. Өткен айтқан кезекті объектіміз Тараз мөлтек ауданында орналасқан. Объектіміз бітті. Құдай қаласа элитный объект. Төбесінде навесі бар. Енді мына бір шеттен бастайын. Бер жақта мына газ плита Медея деген 4-комфортный үлкен несі позициясы мына тұр. Газбен электрический болып жұмыс істейді. Мына яғни как фартук ретінде мына жұмыс істеп отыр мына жері. И мына подоконник ретінде тұр. Подоконник. Мына басында мойка. Екеуінің ортасы столешница 1:30 болып тұр. Мойкаға жұмыс істеу ыңғайлы, газ плитаға да ыңғайлы. Мына жағында мынау полигал. Күн түспейді, жел ұрмайды, сквозняк болмайды. Мына жақта 80 литр қазан, чугунный қазан. И мына газды жүргізіп қойдық. Мына отпен газбен жұмыс істейді. Мына қазанды қосып қойдық, алды 3 грант болып тұр. Мына чугун есік, қара цветке бояп қойдық. Сур гранит, қара полоскасымен дизайн болып тұр. Енді мына жақта мына барбекю, қырлары 45 градус болып тұр. Астында қара полоскасы бар. Мына күліп алатын ящигі бар. Удобный. Іші кең, ары жылжи береді. Мына ішін сылап қойдық. Арқасы мына откос болып тұр. Әр объект өзгеше болады дизайны. Соны айтып кетейін деп отырмын. Бер жақта енді тағы да арка, бірақ бұның ішінде тандыр. Бағана Аладдин деген тандыр, ішінде неше түрлі тамақ пісіруге болады. Мына кішкене көрсетіп кетейін. Ящик алыңыз, ішінде сеткасы бар. Арнайы бағана мынандай палочкалар бар ғой. Мынаны іліп қоясыздар да шашып пісіруге болады. Сосын мынандай тазалайтын мынандай сауыттар бар. Бұның от жанғаннан кейін түтіні осы мына жерге кетіп жоғары кететін болады мұржасы. Енді бұл не үшін мынандай кішкене кіргіздік ішке қарай. Бұл жерде мына орын жауып қалмау үшін бұрышқа кішкене қазан қойып қойдық мына жақта. 28-ді қатар қазан отпен газбен жұмыс істеп жатыр бұл да. Чугунный есігі мына жерде жұмыс істеуге ыңғайлы негізінде. Сол үшін мына жерде кішіреттік. Мына жақта қамыр жаятын стол, полигал, фартугі, подоконнигі. Жалпы енді ең әдемі жері пол, гранитпен істелді. Қырлары кесіліп, осы шовпен су ағатын осы сыртқа қарай. Матовый, шыршавы элитный болып тұр, өзгеше бұл. Сұрақтар болса хабарласыңыздар, жеке өзім жауап беретін боламын.